өзім семьям жоқ, семья болды қалай үйретеміз деймін. Көбінесе ақталуға тырысады. Инстаграмда бір әйел суреті шығып қалса, лайк басады. Ақталмаңыздар. Үлкен дардай кісіні кішкентай балаға теңеп отырмыз. Жалпы ене мен келіннің арасының қарым-қатынасы жақсы болу үшін сіз қасырыңызға тілектеспіз? Мен ажыраса саламын, әйелімді тастай саламын, әйелімді қол көтере беремін, ұра беремін, не істесем істей беремін. Бірақ енелерге де айтайық, Америкадан бір 50 жылда артта кетіп бара жатырмыз. Тұрмысқа шығу үшін қыз жігіттің артынан жүгіру керек. Сәлем достар, YouTube каналындағы Оятай Қайдарының кезекті санын назарларыңызға ұсынамын. Бүгінгі біздің кезекті қонағымыз отбасылық психолог, менің әрі әріптесім, әрі конкурентім Ержан Мырзабаев. Ержан Мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік, Ержеке. Ержан Мырза, біздің қаламызға қош келдіңіз. Сіздің қалаға келгеніңізді бірден пайдаланып, осы біздің жобамызға қонақ ретінде шақырып, өзіміздің абыройымызды асқақтатып жатқан жағдайымыз бар. Жоқ, қайда қойыңыз. Біздің шақыруымызды жерде қалдырмай, осындай тығыз жұмыстың ішінде уақытыңызды бөліп, келгеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет. Енді мен сізді бұрыннан бері танимын ғой. Сол үшін сіздің интервьюге келуге қорқамыз ғой сіз біздің. Мен сізді ағылшын тілі мұғалімі ретінде, сіз мені математика мұғалімі ретінде танисыз. Сол ағылшын тілінен осы отбасы психологына келуіңізге сізге не түрткі болды? Біріншіден қош көрдік Алматыға, сіздің студияңызға, орталығыңызға келгеніме өте қуаныштымын. Шақырған кезде шын мәнінде өзім үшін бір мәртебе деп санаймын. Осындай сіздің YouTube каналыңызға келіп қатысып, сіздің сізді педагогика саласында, бала тәрбие саласында алдыңғы қатарлы мамандардың біреуі деп білем. Сол үшін өте қуаныштымын келгеніңізге, шақырғаныңызға көп рахмет. Сұрағыңызға келетін болсақ, ағылшын тілі болып жұмыс істедім мен. Ағылшын тілі мұғалім болып педагогикадан бастадық, тәрбиешіліктен бастадық. Біраз жылдар одан кейін білім мекемесінің басшысына дейін жұмыс істедік. Мұғалім болып жұмыс істеген кезде мен мынандай нәрсені байқайтынмын, что баланың біздің жұмыс істеген мектепте ата-аналардың үйіне бару үрдісі болатын. Ата-ана үйіне бару, баланың тұрған ортасымен танысу, көру, тыңдау деген сияқты. Содан кейін бір қарасам, үйдегі атмосфераға қарай баланың мектептегі жүріс-тұрысы да соған сай келеді екен. Яғни үйдегі ерлі-зайыптылар бір-бірімен қарым-қатынасы, балаға қалай сөйлейтіндігі, соның барлығының әсері мектепте сезіледі екен. Енді адам қаншалықты көрсетпеуге тырысса да, белгілі бір уақыттан кейін, қазақ үйіне барған кезде кем дегенде 1 сағат 2 сағат отырасыз. Барлық кейбір моменттер бәрібір көрініп қалады, байқалып қалады. Сөйтіп мен сол ата-аналарды және сол балдарды бірнеше категорияға бөлдім. Біреуі авторитарный ата-аналар. Үйде тек қана әкенің айтқаны жүретін, бол десе болады, тұр десе тұрады, жат десе тұрады. Жататын бәрі сескенетін бір семья, кішкене бір қорқу бар семьяларда. Ондай балдардың мектепке келген кезде екіге бөлінеді екен. Не қатты жасқаншақ болады, ынжық болады, немесе қатты агрессивті болады. Мынаның баланың агрессиясы үйіндегі мына сахнадан екен. Мына баланың жасқаншақтығы, ынжықтығы мына семьядағы осы сахнаға байланысты екен деп байланыс құра бастады. Ал үйде мейірім толы, сүйіспеншілік толы, еркін өскен, бірдей деңгейде қарым-қатынас құралған ата-аналар, баланың тілінен түсіне алатын ата-аналардың балдары мектепте олар өздерін еркін сезінеді. Бір қысымнан қорықпайды, ойын еркін түрде айта алады, дұрысты-дұрыс дейді, бұрысты-бұрысты емес, ештеңеге тәуелді емес, сабағы қатты жақсы боп асып бармаса да жаман да емес, өзіне не керек екенін біледі және сол бағытта жұмыс істейді. Сөйтіп мен енді мектеп бір тәрбиеші бір, мұғалім бір, бірақ шығатын балдар әртүрлі. Неге деген сұрақтың жауабын осы жерден таптым. Сөйтіп мәселе мектепте емес, одан да алдыңғы кезде. Яғни отбасыда екен ұғына бастарында, сол уақыттан бастап отбасы психологиясына қызығушылық пайда болды. Сонымен қатар сол кездегі біздің мектеп басшымыз бізге 90-да бір рет ата-аналарға семинар өткізуді тапсырған. Мен ол кезде әлі өзім бойдақпын, балдарға өзім семьям жоқ, семья болды қалай үйретеміз деймін. Жоқ, үйрету керек деді. Сол кезде жайлап 90-да бір рет біз актовый залға ата-аналарды жинап, оларға бала тәрбиесі бойынша, отбасы бойынша семинар өткізетінбіз. Енді шыны керек, ол жерде анда-мында оқыған кітаптарымыздан көбінесе айтатынбыз. Практикалық жағын пайдалы болады-ау деген оймен. Сол жерден кішігірім бір тәжірибе пайда болды, қызығушылық пайда болды. Одан кейін мен 2010 жылы
Павлодар мемлекеттік педагогик институтын педагогика психология мамандығы бойынша магистрлік оқу түстім. Содан бері психология саласына қызығушылықпен жұмыс істеп жатырмыз. Тамаша, керемет. Енді жақында осы әлеуметтік желілерде сіздің бір қосу, бір тең, 11 деген арнайы тренингіңізді байқадық. Осы жаңа жылдағы жаңа тренинг ретінде. Осы бір қосу, бір тең, 11 деген көптеген адамдарда бір интрига туындатқан секілді. Соның құпиясы неде өзі? Бұл идея қайдан келді? Қалай шықты? Адамдарға интрига туындатқанша, бірақ сіз сияқты бізді бұрыннан танитын жолдастарым айтады. Ереген ағылшын филолог қой, математикасы онша емес сияқты дейді, бір қосы бір қалай өмір болады дейді, екі болу керек емес пе деп айтады. Күліп әзілдесіп. Ол мынаған келеді, егер екі бір, бір-бірінен бөлек тұратын болса, бұлардың қосындысы максимум екі болады. Ал екі бір қатар тұратын болса, бұлар ұзақтан қараған кезде 11 болады. Біздің де осы тренингтегі мақсатымыз ерлі-зайыптыларға қатар жүруді үйрету. Бір-бірімен түсінісе алуды үйрету, практикалық жаттығулар арқылы ортақ жобалар жасай алатынын үйрету. Үйде тұрып жатқан бөтен адамдар сияқты емес, жақын дос сияқты, жолдас сияқты, напарник сияқты, партнер сияқты қатар жүруді үйрету. Сол кезде олардың отбасы қарым-қатынасы 11-ге тең болады, 5 есе артық болады деген оймен. Тамаша. Енді біз сізді әлеуметтік желілерде болсын жеке тануымыз бойынша сізде көбірек отбасылық қарым-қатынастарға жұбайлар арасы қарым-қатынасқа көбірек көңіл бөлуді біз байқаймыз сырттан. Енді осыған байланысты мен бірнеше сұрақ сұрағым келіп отыр. Енді біздің YouTube-тағы менің оқырмандарыма да пайдалы болсын, көрермендерге пайдалы болсын деген оймен. Мына отбасыда кикілжің туындауының, түсініспеушілік туындауының басты үш себебі не деп ойлайсыз? Сіздің тәжірибеңізде байқағаныңыз. Үш себебі, біріншісі критика. Ерлі-зайыпты бір-бірімен сөйлескен кезде, егер сын тұрғыдан, критика тұрғыдан сөйлемді бастаған кезде, ол сөз әңгіме ешқашан дұрыс бітпейді. Мысалға, зерттеулерге сүйенетін болсақ, әңгіменің алғашқы 15 секунды, 15 минуттық әңгіменің соңын айтуға болады. Сіз әңгімені қалай бастап жатқаныңыз, ол әңгімені қалай бітетінді айтуға болады. Соған болады. Сол үшін ерлі-зайыптылар бір-бірін сынаудан ұзақ тұту керек. Бұл жерде ерлі-зайыптылар мынандай қателікке көп түсіп, біліп тұрып сынағысы келмейді. Ол өзін сөйлеу түрін жай қарапайым сөйлеп тұрған сияқты қабылдайды. Бірақ психологиялық тұрғыдан қараған кезде айтқан нейролингвистика деген ұғым бар, айтқан сөзіңіз миға қалай әсер етеді, ми оны қалай қабылдайды. Сол үшін біз диалог құрған кезде, байланыс құрған кезде біздің не айтқанымызды емес, қалай айтқанымыз маңыздырақ. Өйткені ол қарсы тарапқа егер ол басқа тілде түсініп тұрса, біз өзіміз қиналып кетеміз мысалы. Мысалы қарапайым кәдімгі тілмен айтатын болсақ, күйеу жұмыстан кеш келеді, әйелі звонады, кеш болып қайда жүрсің дейді. Мысалы. Бұл қаласа да қаламаса да ер кісіге оған негативный реакция туындайды. Дискомфорт. Иә, мен саған отчет беремін ба, есеп беруім керекпін ба, сенің жұмысың не, құр бар. Мен подкалушник емеспін, өзім білемін қайда жүрсем де, немесе ойнап жүрген жоқпын ғой дейді, ерегісе бастайды мысалы бірден. Ерегісе бастаған кезде бұл жерде кикілжің пайда болады. Ал бұл семьялармен жеке сөйлескен кезде әйелге сіз ниетіңіз не деймін да, ниетіңіз. Енді уақыт кеш болды, мен күйеуімді уайымдаймын ғой дейді, қайда жүрген. Вот. Уайым форматында негізі ниеті жақсы. Иә. Неге критика форматында айтасыз? Уайым форматында айтыңыз. Жаным, кеш болып қалды, амансың ба, бәрі жақсы ма? Келе жатсың ба, тамақ ұстап қояйын ба, біз жата берейік ба, сені күтейік ба, күтпейік ба. Бұл жерде не бар? Қамқорлық бар. Алдыңғы да есеп сұрау бар. Ниет жақсы, бірақ сол ниетті қалай подавать еткеніңізге байланысты. Методика дұрыс емес. Методика дұрыс емес. Біріншісі мен критика деп айтадым. Критиковать етпей сөйлеуді үйренген кезде диалогтың 85% жақсы басталады, жұмсақ басталады, жай-жай жұмсақ бітетін болады. Сол өте маңызды. Критиканың мысалға, критика мен шағым арасында негізі айырмашылық бар. Критика ол белгілі бір жағдайға байланысты адамды кінәлау. Сен өмірі кеш келесің. Сен ешқашан хабар бермейсің. Сен әрдайым мені күткізесің. Сен өмірі мені ренжітесің. Сен ешмен қалағанды істемейсің. Өмірі ешқашан әрдайым деген сияқты сөздер маңызды, бір критикам білдеді. Өйткені сіз бір оқиға байланысты. Бұл оқиғаны талқылап жатқан жоқсыз. Сіз адамды жеке тұлғаны талқылап жатсың. Сенің бойындағы осындай жаман қасиет үшін мынау болып жатыр. Хотя ол ұстаным дұрыс емес.
Ал шағымда не? Сіз мәселені тек қана осы ситуациямен ғана шектейсіз. Жеке тұлғаға тиіспейсіз. Сенің осындай әрекетің мені ренжітті, ыңғайсыз жағдайға қалдырды. Сен жамансың деп айтқан жоқсыз. Сен эгоистсің деп айтқан жоқсыз. Сен өзіңді ғана ойлайсың деп айтқан жоқсыз. Сен ешқашан мені ойламайсың деп айтқан жоқсыз. Сен мына әрекетің. Одан алдыңғы әрекетің жақсы, одан кейін әрекеттері де жақсы болуы мүмкін. Кешегі әрекеттер керек емес, бірақ именно мына әрекетті сызғалатсыз да, оны шағым деп айтасыз. Әрекетке бағытталатсыз. Вот. Шағым мен критиканың арасындағы айырмашылық осы. Критикадан ұзақ болу керек. Екінші себеп, коммуникация, диалог, қарым-қатынасты қарайтын болсақ, бұл ақталу. Қандай да бір шағым айтылған кезде ерлі-зайыптылар көбінесе ақталуға тырысады. Мысалға айтады, сен кешігіп жатсың дедік бағанамыз, айтады, ойнап жүрген жоқпыз ғой дейді. Немесе таңертең күйеуі кетіп бара жатқан кезде, мысалы үйде мусор алып кету керек еді, біз таңертең істейтін нәрсе, ұмытып қалдық мусор алмады. Келген кезде әйел айтады, мысалы мусор алмапсың ғой, біраз ыңғайсыз жағдай болып қалды деген кезде, не менен басқа мусор алатын адам жоқ па дейді. Мусор алады деп жалтап қойып па едің деген. Иә, тиісе жауап береді, асығыс едің ғой, көрмей жатсың ба деген сияқты, жауапкершілік қабылдамайды. Соның орнына жауапкершілік қабылдай болу керек. Сіз ақталған сайын қарсы тарапқа сенің көріп тұрған проблемаң проблема емес. Сен ақмақсың, сол үшін проблема ретінде көріп тұрсың деп жатсыз да. Ал егер оған қандай да бір шағым соның позициясына ойлауға тырысып, бірін дұрыс айтасың негізі, алып кетуің керек еді, кешірші деген кезде, оған ары қарай атака жасауға мүмкіншілік жоқ. Мен сені түсіндім, сен шағым. Мүмкін мен үшін ол проблема емес, бірақ сенің назарыңда ол проблема екенін мен түсіндім. Келесіде олай істемеуге тырысамын, кешіремін дейсіз да, мәселе сол жерде біте салады. Ақталмаңыздар. Сізге жауап кеш. Немесе мысалы, әлеуметтік желі қазір көп проблема, отырады. Күйеуімен әйелі отыр, қызық жағдай. Яғни әйелінің қасында инстаграмда бір әйел суреті шығып қалса, лайк басады. Әйел көріп қалады. Не істеп жатсың дейді. Е, не болыпты, астында 2000 лайк тұр ғой дейді. Мен жаман ойым жоқ қой, просто әдемі баса салдым дейді. Ақталып жатыр. Мәселен қай жағынан қарап, бұл әрекет сені ренжіткен болса, сен үшін проблема болса, мен оған кешір, дұрыс айтасың, ұят болды. Лайыңды қайтадан ала салайын. Лайыңды қайтадан ала салайын. Оказывается, бұндай мәселе сені мазалайды деген сияқты. Ақталмау керек шағым айтылған кезде. Керемет. Үшіншісі ол төменсіту ситуациясы. Төменсіту мына критика мен ақталу ұзақ жалғасқан кезде белгілі бір уақыттан кейін төменсіту дәрежесіне түсіп қалады. Төменсіту, яғни адам қасындағы жолдасын төмен көру, сыйламау, құрметтемеу. Соған келтіреді. Мысалға не дейді, не кішкентай бала сияқты ренжи бересің дейді. Үлкен дардай кісіні кішкентай балаға теңеп отырмыз. Сен ешқашан адам болмайсың дейді. Төменсіту. Күйеу айда жылда бір ренжітіп, қатесін түсініп, үйтіп-бүйтіп бір гүл алып келген кезде, ха, қашындым бері, гүл әкелетін болып қалдым ба дейді. Төменсіту. Іс әрекетті менсінбеу. Вот. Немесе, былай киінбе, дұрыстап киін, былай істеймін, не болыпты дейді. Ерегесу. Төменсіту, яғни мен сені құрметтеймін, сыйламаймын, сен ерегесуге дейін дайынмын деген әрекеттер, бұлардың барлығы төменсітуге жатады. Төменсітпеу керек. Түсінікті, рахмет. Ал төменсітпеудің алдын алу үшін бұл жерде бұлардың барлығы зерттеулер барысында, анық 40 жылдық зерттеудің барысында анықталған факторлар нағыз. Осы төртеуі бар негізі, сіз алғашқы үшеуі дейді, мен үшеуін айттым. Төртіншісін де естей салайық ғой. Төртіншісі де айта салайын. Жетімсіреп қалмасын. Төменсіту дейді, алдын алу үшін дейді, оказывается, жолдасыңызды әрдайым дейді, мақтап бағалаңыз. Қандай да бір кішігірім іс әрекеті үшін, мынаны жақсы істепсің, кофе керемет дәмді болыпты, көп рахмет сұрал. Күніге үш жеген кофе болуы мүмкін, рахмет айт, бағала. Мә, бүгін үйді күшті жинап қойыпсың, рахмет сұрал. Кешке күйеуің шаршап келді ма, күнің бойы біз үшін жұмыс істеп жүрсің, бізді асырасың, рахмет саған. Бұны өте бағалаймын, сен шаршап жүрсің, оңай емес. Бастықтармен, клиенттермен, сыртта жүрумен бәрін түсінемін, көп рахмет саған. Осындай бағалау арқылы біз төменсітудің алдын алатын боламыз. Неге? Өйткені ми белгілі бір установкалармен жұмыс істейді. Және егер біз миымызға әрдайым белгілі бір адамға қарсы тек қана жақсы сөздер шығаратын болса, онда ми сол адамға қарсы жаман сөздер, ренжітетін нәрселер және қол көтеру сияқты жағымсыз әрекеттер жасауға қиналады. Сондай бір программа жүрмей қалады, бір диссонанс болып қалады да, вроде мақтап жүрген еді, қалай мен жаман сөз айтамын, айта алмай қалады. Сол арқылы төменсітудің алдын алған боламыз. Осы. Керемет, рахмет. Енді біздің қоғамда білесіз, ажырасу мәселесі енді өршіп бара жатыр. Осының күн сайын өршіп, күн сайын артып жатуының басты себептері не деп?
регионға қарай өзгереді деп айтайын. Оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыс бар, орталық Қазақстан бар, Қазақстанда тұратын біз мысалы. Клиенттер әртүрлі себептен келеді, бірақ көбісінде байқалатын ортақ ерекшелік бұл туысқандардың араласуы деп айтар едім. Ерлі-зайыптыларға туысқандардың, яғни ата ене жағынан болсын, әкеше жағынан болсын, жастардың өміріне көп араласуы, көп ақыл айтуға тырысуы осы көп семьяларда проблема болып жатыр. Және бұл еріксілерде көп кездесетін проблема. Әкешілер сөйтіп үйретеді ма, немесе өздері сөйтіп құйып алған ба, әрдайым анасы мен әйелін арасында бір тарап таңдауға мәжбүр сияқты сезінеді өзін. Біреуді таңдау керекпін. Иә, біреуді таңдау керекпін дейді. Мен қалай мен анамды тастап кетемін дейді, мен анаммен бірге болуым керек. Значит, мен ажыраса саламын, әйелімді тастай саламын, әйелімді қол көтере беремін, ұра беремін, не істесем істей беремін. Немесе әйелім таңдауым керек, болды мен шешеммен араласпауым керек дейді. Мысалы, ондай кезде де клиенттерге айтатын, алма мен арымыр бір-біріне негізі ұқсас жемістер, бірақ бірдей емес. Екеуі де жеміс деп, мысалы, қайсын таңдаймыз, ұнақ біреуге алма ұнауы мүмкін, біреуге арымыр ұнауы мүмкін деген сияқты. Екеуі де ұнауы мүмкін. Екеуі де ұнауы мүмкін. Бұл жерде ешқашан, былай айтқан кезде, однозначно бір тарап ұстанбау керек. Тек қана мамамдікі дұрыс, болды сен оған бас иесің. Немесе кейбір еріксіздер бар, үйіне әйелін алып келеді, бұл менің әйелім, тек қана әйелімдікі дұрыс, ешкім сөз айтпасын, ешкім сөз тигізбесін, болды дейді, бәрін сол ұстап қойды. Однозначно бір тарап ұстанған кезде адам әрдайым десейді, қателеседі, қынады. Туысқандардың араласуы көп проблемаларға себеп болады. Кейбір кезде ақша жағынан көп тиеседі. Неге сондай кедей адамға байға тидім, бай біреу таппадым ба, бізді кім асырайды, бізге кім қарайды, мысалы. Көп жігіттер бар, әсіресе жас отбасылар үйленген, семьясын, бала-шағасын асырау керек, мына жерде әке-шешесі қатты давление жасайды. Бізге кредит алып бер, біздің кредитімізді төлеп бер, біздің ремонтымызды жасап бер, біздің ақша жіберіп тұр, мысалы. Хотя былай қараған кезде, реально былай біз бір клиентпен отырдық, кәдімгідей ручка, пара қалып есептестік. Әке-шешесі екеуі пенсияда, қанша алады пенсиядан, аренда төлейді ма? Жоқ. Комуслуги ауылда өте арзан, ақшам бер қайда кетеді, тойғымалаққа бару кетеді. И соның өзінде сен бізге жіберіп тұр керексің. Баласы қалада, квартирада тұрады, комуслуги төлейді, өмір қымбат, проезді бар, расход бар, сен қалай күн көріп жатырсың, не істеп жатырсың деп қарамайды. Кішкене осы жағынан байқау керек деп ойлаймын қоғамда. Тамаша, рахмет. Енді жаңа келін мен ененің әңгімесін бастап қалдыңыз ғой, соны ары қарай жалғастырсақ. Жалпы ене мен келіннің арасының қарым-қатынасы жақсы болу үшін алтын құрал, ереже не деп ойлайсыз? Нені ұсынар едіңіз біздің оқырмандарымызға? Кімді тыңдап жатқанына байланысты, еріксіздерге ба, әйелсіздерге ба? Бізде енді көбінесе басым бөлігі әйелсіздер, енді біздің аудиторияның статистикасы бойынша. Бірақ сіз екеуіне де айта беріңіз. Өйткені еріксіздер де тыңдайды бізді. Еріксіздер де тыңдайды. Жазы деп айтып қалған ғой. Біріншіден, ене мен келін арасындағы қарым қатынас еріксізге байланысты. Бұл жерде жігіттердің ұстанымы берік болу керек, және екі әйел бір-бірімен проблеманы өз алдына шешіне тастамау керек. Көп жағдайларда мен мынаны да түсінгім келмейді, мынаны да тыңдағым келмейді, екеуі бір-бірімен несесіне істейді, мені араластырмаңдар деген еріксілер в конечном итоге ажырасудың шегіне келіп қалады. Ал араласпай, алты айдан кейін, бір жылдан кейін, екі жылдан кейін мәселе уже мен кетемін, мен тұра алмаймын, немесе шешесі тұрып, мен сенімен тұра алмаймын, кетіңдер деген кезде не болды, қалай болды, қайдан басталды, алты айлық проблеманы көтеру, бір жылдық проблеманы көтеру, екі жылдық проблеманы қайта көтеріп шығу, кім прав, кім не прав анықтау мүмкін емес. Яғни проблемадан қашпау керек дейсіз ғой. Проблемалардан қашпау керек еріксілердің. Еріксілердің біріншіден еріксі ана мен әйел арасындағы фильтр болу керек. Бұл жерде еріксі всегда решающий роль ойнайды. Өйткені екеуі бір-бірін жақсы көрмесе, екеуі еріксін жақсы көреді. Бір-бірін сыйламау мүмкін, қабылдамау мүмкін, тыңдамау мүмкін, бөтенсіну мүмкін, бірақ екеуі де еріксін жақсы көреді. Сол үшін еріксі, яғни болып жатқан оқиғаларды естіген кезде, байқаған кезде тәтті тілмен, яғни ата-ананың ақысы үлкен, оны өтеу мүмкін емес, ата-анасы ренжітпей, бірақ дұрыс емес жерден айту керек. Мам, сіз мына жерде кішкене артық кетіп қалған сияқтысыз, ренжітіп қойып жатқан жоқсыз ба? Мам, енді
сіздің жасыңыз үлкен, тәжірибеңіз үлкен, кішкене жол көрсетіңіз, мерін таңдыңыз, көмектесіңіз, өзіңіз де жас келін болдыңыз ғой, білмеуі мүмкін, түсінбеуі мүмкін, сіздің қолдауыңызға мұқтаж деген сияқты әрекеттер жасаса, мамасының көзқарасы өзгереді. Одан кейін, мысалға, мына жерде мынандай нәрсе бар. Кейбір кезде ер кісілер әйелдерін, балаларын жақсы көретінін көрсетпейді. Көрсетпегендіктен олардың аналары олар бөтен адам сияқты санайды. Енесі и так жақсы көрмейді, сырттан келген бір қыз. Балам да қатты жақсы көрмейді екен. Значит, мен қалағанымды істей беремін деген психология түсіп қалады. Жоқ, көрсету керек. Ол менің әйелім, балам, жақсы көремін, сыйлаймын, құрметтеймін. Дұрыс емес болған жерлерді сол жерден айта алу керек, осы баланс. Әйеліне қараған кезде, әйелінен де мысалға проблемалар болған кезде жұмсақ тілмен әйелмен сөйлесу керек, тыңдау керек. Әйелдің проблемасы оны тыңдалмауы. Мен айтып жатқан жоқпын, әйелін тыңдап алып барып шешеме барып ұрыс. Просто хотя психолог ретінде тыңдаса, не бола, сондай болды ма, қиын болған шығар, шаршаған шығарсың, білем қалай сабыр етесің, Аллах сені разы болсын, көп рахмет, сен де жаралған ма, қандай бақыттымын, сенің орнына басқа біреу оны шыдамайтын еді деген сияқты. Просто әйелді тыңдау, мұнын тыңдау, дертін тыңдау, әйел сөйлей-сөйлей жеңілдеп қалады. Сөйлей-сөйлей жеңілдеп қалады. Ұмытып кетеді, сол кейін. Ұмытып кетіп қалады. И немесе қарайды, ну ладно енді, енем осындай, бірақ күйеуім қандай тамаша, қандай керемет ұл тәрбиеледі. Осы күйеуім үшін мен бәрі нәрсеге шыдауға дайынмын дейді. Ал бізде не істейді? Не анасын тыңдамайды, не әйелін тыңдамайды. Забивать еткен кезде осындай мәселе ұшықтанып кеткен кезде үлкен проблемамен айналысу керек болады. Ажырасар кезде бірақ оянады ғой ұқсас. Ажырасар кезде, ол кезде ұжырасы өте кеш болады. Ал нелерге, келіндерге айтатын нәрсе, мынаны ескеру керек. Сіз біреуге қонақ болып келген кезде үлкен кісілер олармен санасқанды, сыйласқанды ұнатады. Қарт кісі психологиясы неге қатты ренжігіш болады? Белгілі бір уақыттан кейін мен ешкімге керек емеспін, мен маңызды емеспін, жоқ, менің де пайдам бар, мен де бір нәрсе істей аламын деп әнісіге араласқысы келеді. Сол үшін олар сіз қаламай араласпасын демесеңіз, сіз араластыруға мүмкіншілік беріңіз. Сол арқылы сіз шек көрсетесіз. Егер жай үшін жүре берсеңіз, ол келеді де күтпеген жерде араласады. Ал өзіңіз барып жақындасаңыз, сіз бір шек белгілейсіз да, и біліп тұрасыз қай жерге араласу қай араласу. Сол үшін мысалға енелердің алдында бар ақылдасу. Мам, мынаны қалай істейміз? Мам, мынаны қалай жасағам дұрыс? Мам, күйеуім постоянно сіздің мантыңызды өте мақтайтын еді. Соның бір рецептін бір үйретіп жіберсеңіз, сізбен бірге мант істесек. Оо, енелер керемет болып қалады. Кірісіп кетесіз. Мен сияқты мант істейтін ешкім жоқ, конечно. Давай, кел, отыр, көрсетемін, түсіндіремін, үйретемін. Иә, менен үйрен деп кішкене бір мәртебе, бір абырой жинап қалады мысалы. Соған өте мәз болады. Сұрағы. Бірақ енді сіз ешкім элементар нәрсе сұрамау керек енді. Шайды қалай деймін дейді. Жасанды болып қалмау керек дейсіз ғой. Жасанды болып қалмау керек, сіз ешкім элементар нәрсе сұрамаңыздар. Айтуым мүмкін де бүгінге дейін ешкім саған мант істеу керек деді ма дейді да. Вот енді мант істеу емес. Сіз сияқты мантты қалай істей аласыз? Сіз сияқты палау қалай басталады? Менің де өзімнің бір стилім бар, бірақ мен сіздікін үйренгім келеді. Вот. Сол жағынан қалай жасай аламын деп сияқты ақылдасу, кеңесу арқылы соны не істейді, үйрене алады. Екіншісі эффективный нәрсе ол енелеріңізді қонақтардың алдында мақтаңыз. Әсіресе егер ененің конкурент болып жүрген бір әпшелер болады, бір туысқандар болады, соны байқасаңыздар, солардың алдында бүкіл жұрттың алдында вот менің мамам, біздің енем, біздің ене деймін, біздің мамамыз дейді, мамамызға рахмет, мамамыздың арқасында деп жұрттың алдында бір абыройын көтеріп жүрсеңіз, ол мамаңыз сізді қызыңыздан артық жақсы көре алатын болады. Осындай мысалы элементар нәрсе жасаған кезде ескерді. Бірақ енелерге де айтайық, олар да егер тыңдап жатқан болса, мынаны ұмытпаңыздар, қазақтар тойда жақсы тілек айтады, қыздарға айтады. Түскен барған жеріне тастай батып судай сын дейді. Мен бұл сөзді ұзақ уақыт ойландым. Сөйтіп бір күні мынандай ой келді ойыма, бұл менің жеке ойым, мен тұжырымдама. Физикалық заңдылықтарға салатын болсақ, тас қатты жерге бата алмайды екен. Тастың түскен жері су сияқты жұмсақ болу керек. Су бетонға барып сіне алмайды екен. Судың аққан жері топырақ сияқты жұмсақ болу керек. Сол үшін бұл жерге негізі тойда айтып жатқан кезде құдаларға айтып жатқан сөз ол. Біз қызымызды беріп жатырмыз, бірақ сіздер су сияқты жұмсақ болып қабылдаңдар, что ол сізге сынып кетсін. Топырақ сияқты жұмсақ болыңдар, что ол сізге сынып кетсін, батып кетсін, сынып кетсін. Сол кезде ғана келін тұрған жерінде не істейді? Тез үйреніп кетеді,
және сол отбасының бір мүшесі сияқты болады. А егер қарсы тарап, келін түсірген тарап, ата-енелер, туысқандар критиковать етіп, сынап, мысалы гранит сияқты болса, бетон сияқты болса, ол жерде ешқандай тас бата алмайды. Тек қана соғысады, не бетон жарылады, не тас жарылады. Ешқандай су сыналмайды, тек қана ақ кете береді, ақ кете береді, пайдасы ол жерден бір шөп шықпайды. Сол үшін екі тарапта жауапкершілік. Әркім өз жауапкершілігін сезіну керек қой. Жасау керек. Осыдан бір жарым екі жыл бұрын Америкаға барып, арнайы білім жетілдіріп қайттыңыз, біраз уақыт сол жақта болдыңыз, курстар өтіп оқып деген секілді. Енді мен мынаны бір сұрағым келіп отыр сізден. Қазақстандағы психология мен Америкадағы психологияның айырмашылығы, яғни біздің осы психология саласындағы деңгейіміз қазір қандай, Америка қай жерде жүр? Сол жағынан қысқаша бір өзіңіздің түйгендеріңіз, салыстырмаларыңыз. Жалпы біз енді көп жақтан қарасақ, айналып сол жаққа бара жатырмыз ғой енді. Ертең бізді алдымызда не күтіп тұр психология саласы бойынша? Мен 2018 жылы бардым, как раз март айы еді. Ол жерде психотерапевттердің үлкен конференциясы болды. 4 күн жалғасты конференция, артынан екі түрлі бөлек курстарға қатыстып, тағы еще оқымсайды. Конференцияға 4000-ға жуық психотерапевт қатысты. Және психология саласында кітап жазған, институт ашқан, университет ашқан, академия жүргізіп жатқан, жаңа-жаңа зерттеулермен таныстырып жүргізді. Атақты Тони Робинс келіп, сол жерде тоже психологтарға мотивация беріп кетті, қатысып кетті. Үлкен бір шара болды. Шын мәнінде мен бар қатысқанымды көргенім өте қуандым бір жағынан. Екінші жағынан біз Америкадан бір 50 жылда артта кетіп бара жатырмыз. Психология саласында. Психология саласында. Біріншіден мынаны қабылдау керек. Бізде психология саласы жоқ. Яғни жоқпен барды салыстырып жатырмыз да. 50 жыл болады ма білмеймін, 150 жыл болады ма. Бізде психология саласы өкінішке орай жоқ. По крайней мере, андай бір практикалық психология жоқ. Алып тыңдап қолданып жүретін. Екіншіден Америкада маған ұнаған нәрсе, оларда барлық нәрсе ғылыми зерттеулерге сүйенген. Мысалы, мен Готман институтының курсын оқыдым. Олар 40 жылдан бері отбасы мәселесін зерттеп келе жатыр. Және әлемде отбасы мәселесін лабораториялық деңгейде зерттеп жатқан жалғыз институт. Мен таңғалым, қалай лаборатория? Лабораторияда біз химияны зерттейміз, физиканы зерттейміз, эксперимент жасай, адамдармен қалай эксперимент жасайсыз деймін, мысалы. Олар методикасы түсіндірген кезде маған өте ұнады. Біз 40 жыл бұрын, 1972 жылы Джон Готман профессор, ол кезде өзі математик негізі, психология кейін өткен адам. Әйелдермен қарым-қатынасы нашар еді. Қыздар қарамайды, үйлене алмай жүрген, бойдақ болып жүрген. Сөйтіп қарадым, қарадым, мына адамдар, қалай адамдар үйленеді? Қалай қыз бен жігіт бір ұнатады? Мынау үшін не істеу керек? Жарайды, ұнаттық, кездесе бастадық, семья болып кету үшін не істеу керек? Ажырасып кетпеу үшін не істеу керек деп зерттеу жасайды деді. Сөйтіп біз бір көлдің жағасынан, ол кезде Америкада неге зерттеулерге өте көп ақша бөлінеді. Оның да бір жақсы жағы. Мысалы, мен конференцияда бір кісімен кездестім. Ол ғылыми зерттеудің үшінші директоры. Бұл зерттеуге 70 жыл болды дейді. Алдыңғы екі директор қайтыс болды уже. То есть идеяны бастаған адамдар нәтижесін көріп, мен таңғалдым. Сонша жыл бойы сізге бір ақша беріп жатыр ма дейді да. Бізде 6 айдан кейін пайда әкелмесе ешкім ақша бермейді бізге. Иә. 70 жыл бойы еще нәтижесі құдай біледі не болады. Бола ма, болмайды. Болмайды ба да. Вот сол Готмандар олар зерттейді. Сөйтіп үйге жұптар шақырады. И осы жерде бір күн, екі күн тұра тұрыңызшы дейді. Бір күн, екі күн тұрыңыз. Бірақ үйдің барлық жерінде камера бар, осындай микрофондар, датчиктер бар. Давление өлшейді, жүрек қағысын өлшейді, гормондарын өлшейді, бүкіл қан анализдерін, сахара анализдерін алады. Тексереді, қарайды, бақылайды, қарайды. Сөйтіп 40 жыл бойы 3000 семьяны айналдырған кезде кейбір семьялар қуанып, мәз болып кетеді. Кейбір семьялар ұрсып қалады, ренжісіп қалады, тырысып отырады, мәз болмай отырады, сонсоң кетеді. Кейін бұл семьялармен 3 жылдан кейін тағы хабарласады, сіз 3 жыл бұрын бізге қатысқан едіңіз, не істеп жатырсыз деген. Сөйтіп қарасаң, тырысып-пырысып жүргендер ажырасып кетті. Олар әлі бақытты. Сөйтіп-сөйтіп бұларды 15 жылға дейін зерттейді. Сен айтады, оказывается, бақытты, біріншіден бақытты отбасы деген нәрсе жоқ дейді. Тұрақты отбасы бар, тұрақсыз отбасы бар дейді. И америкалық психологтардың өзін қабылдаған нәрселері Голливуд дейді бізге романтика және махаббат туралы өтірік иллюзия берді дейді. Біз сол киноларды көріп аламыз. Ладно, олар Голливудтың кино, еще ниск кино көріп аламыз ғой мыта. И сол болмаса, как будто махаббат жоқ сияқты, романтика жоқ сияқты көрінеміз. Вот это романтика это не ужин при свечах дейді.
ол емес дейді. Романтика мысалы, әйелі там бір помидор кесіп жатқан кезде күйеуінің қасына тұрып, огурец кесуді осы романтика дейді. Тамақ салып жатқан кезде қасына келіп көмектесу осы романтика дейді. Кешке жатар кезде қайырылсын деп бетіне сүйіп жүр осы дейді романтика. Мысалы, элементарный нәрсе де бұл дейді романтика. Әшейін бір мені күтемес. Қиындатудың қажеті жоқ дейсің. Вот Америкада психологияда менің байқағаным, оларда көп нәрсе ғылыми зерттеулерге сыналған. Әрбір теорияны дұрыс бұрысын дәлелдеу үшін олар көп қаражат бөлуге дайын. Және соның нәтижесінде нақты нәтиже көрсетеді. Және оларда мынандай да жоқ. Заңдылық деген нәрсе жоқ. Мына методика бойынша 85% отбасылар тұрақты қарым-қатынас құрай алды дейді. То есть 15% бұл көмектеспеуі мүмкін деп қабылдайды. Бәріне бірдей орындалады деген нәрсе жоқ. А бізде мысалы ғалымдар кезінде телевидениеге былай интернетке бір камера шыға бастаған кезде үйтіндер дейді, бірақ бұл қаншалықты зерттелген, бәріне келеді, келмейді, бұның рисктері қандай, бұл жерде қаншалықты біз бұны тексеріп көрді, қазіргі таңда пайдасы бар ма жоқ па деген мысалы қарамайды. Одан кейін бұлардың айтады мысалға, бізде институттар бар, психология институттар, зерттеулер. Олардың зерттеулері мынамен шектеледі мысалға, анкета жасау. Отбасылық өміріңізбен көңіліңіз толады ма, бірден 10-ға дейін белгілеңіз мысалға. Жұптар белгілі көшеде, далада, университетте, жұмыста адамдар тауып, мың неге айтады. Біз 3000 адамға сауалнама жүргіздік, бізде оказывается там 70% отбасылық өмірге қарым-қатынас көңіл толмайды екен дейді. Проблема мысалы. Окей дейді де. Бірақ ол сол күнгі ғана нәтиже. Кет бара жатқан кезде әйелім завтрақ берген жоқ, ренжіп шықтым, сөйтіп көшеде біреу айтты, әйеліңіз көңілі толмайды дедім да, мысалы екі жаза салдым. Бірақ бұл менің отбасылық өмірде бақытсыз екенімді көрсетпейді. Может, ол кеше жақсы болған шығар, ертең жақсы болған шығар. Былай айтқан кезде тұрақты зерттеу жоқ. Анкета, интервью, я жоқ. Соның нәтижесінен бір статистика шығарады, бірақ нақты зерттеу жоқ. Зерттеуге назар аудару керек деп ойлаймын көбірек. Рахмет. Енді біздің елімізде тағы да осы отбасы мәселесіне байланысты бір жағдай бар. Бізде отбасы министрлігі жоқ. Көптеген елдерде негізі арнайы отбасы министрлігі бар. Осы мәселелер зерттеу жағынан болсын, немесе жалпы отбасы қарым-қатынасы, отбасының материалды, физикалық жан-жақты жағдай жасалып қарастырылады. Осы бізде отбасы министрлігінің болмауы біздің елде қажеттілік болмауынан деп ойлайсыз ба? Қалай қарайсыз? Енді кішкене саяси сұрақ. No comment деп отырсыз. Отбасы министрлігі болмағанмен бізде отбасы саясатын құру комитеті бар. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ішінде отбасы комитеті бар. Жеткілікті деп ойлайсыз ба? Бұл комитеттің жұмысымен мен танысып қайттым. Өте жақында ғана олар сол министрлікке шақырып, біз комитет мүшелерін жалпы министрліктегі жұмыскерлерге осы 1+1 тен 11 тренингімізді өткіздік. Және осы салада отбасылар үшін жасалынатын нақты нелер қарастырдық. Қалай психолог тұрғыдан көмектесуге болатын. Менің түсінгенім, қазіргі таңда мемлекеттік мекемелер, министрліктер отбасы мәселесін көбінесе әлеуметтік мәселе ретінде қарап жатыр. Психологиялық тұрғыдан емес. Яғни отбасы тұрақты болу үшін үй болу керек. Жұмыс болу керек, жәрдемақы беру керек, жәрдемақы беру керек, сол кезде отбасылар жақсарады деді. Менен де сұрады, мысалға, материалдық көмек, материалдық жағдай қаншалықты отбасы бақытына әсер етеді, мен айттым, ешқандай қатысы жоқ дедім. Кедейлер де бақытты болады, ажыраспайды. Байлар да ажырасып жатыр. Ол байлыққа тіреген нәрсе болса, оған әсер етпейтін еді. Бұл жерде біздің ұсынысымыз болған, мәселенің психологиялық жағынан көмектесу, көрсету. Бірақ білесіздер, енді мемлекет есеп беретін орган болғандықтан, халықпен жұмыс істейтін орган болғандықтан, бұларды критиковать ететін адамдар көп болады. Психологиялық көмекті, психологиялық жұмысты нақты сандармен көрсету қиын. Көрсету қиын. Мысалы, айтып бере аласыз, біз 3000 отбасыға үй салып бердік. Мемлекет отбасы үшін бірнәрсе істеп жатыр. Біз 4000 жасқа осындай ақшасын, айлығын көтердік. 3000 адамды шетелде оқыттық, мынанша адамға жұмыс орнын аштық деген кезде бұл көрсетілетін нәрселер. Ал біз мынанша отбасыны психологиялық тренингтен өткіздік. Не что дейді? Не болды, не өзгерді, не үшін оның нәтижесі қашан болады, көмектеседі ме, көмектеспейді ме деген нәрсе. Сұрақ көп болғандықтан бұлар материалдық жағына, әлеуметтік жағына көбірек қарайтынын байқадым. Бірақ бір қуантарлық жағдай, біз отбасы комитетін, мынандай қазір не бар? Отбасылық сот ашылған.
мысалы бұрындағыдай қазір ажырасу оңай емес. Және ажырасуға келген барлық отбасыларды отбасылық соттың қасындағы отбасылық психологтарға жібереді, медиация жібереді. Олар ерлі зайыптылар, именно ерлі зайыптыларды татуластыру, қайта тұрғызу, психологиялық көмек көрсету, кризистен шығаруға, конфликт шешуге үйрететін мекемелер бар, бұлар енгізіп жатыр. Бұл жақсы бір үрдіс деп ойлаймын. Мысалы Ержан мырза, егер сізді былай енді көз алдымызға елестетейік, қиялдайық, мысалы отбасы министрлігі құрылды дейік, содан кейін енді Ержан Мырзабаев сіздің осы Қазақстанға атқарған еңбегің үшін сізді отбасы министрі қылып тағайындайық десе, сіздің алғашқы жасайтын жобаңыз не болар еді? Неден бастар едіңіз? Жақсы сұрақ. Мынадан бастар едім мүмкін. Қазір былай навскидку тез жауап беретін болсам. Үйленбестен бұрын отбасылық өмірге дайындық курстары енгізетін. Университеттерге? Жоқ, ЗАГС-тардың қасында. ЗАГС-тардың қасында. Енді университетте ол, мысалы, 3-4 курста көреді сабақ ретінде, бірақ ол қашан үйленеді? Үйленгенге дейін ол білім есіне қалады ма, қалмайды ма, бітіре салып бәрі үйленіп отқан жоқ қой. Соның бір рисктер бар. Жалпы дайындық ретінде бір курс өткізуге болады. Психологияның ішінде. Яғни бір отбасы өмірге дайындық курс форматында емес, психология сабағының ішінде осындай бір сағаттар қою, бөлім қою, отбасылық өмір деген сияқты. Ол бәріне керек нәрсе. Менің айтқым келгені бұл ЗАГС-қа жастар арыз жазып, біз шешім қабылдадық, отбасы құрғымыз келеді. Жақсы, сіздің арызыңыз бір ай қарастырылады. Бірақ осы арыздың қарастырылып, неке туралы куәлік алу үшін сіз бір айдың ішінде тегін курс өткізуіңіз керек. Мемлекет оны төлейді, сіз тегін курс өткізесіз. Сізге қалай? Онлайн ба? Офлайн ба? Офлайн ба? Күндіз ба? Кешке ма? Демалыс күні? Любой форматта курстарымыз бар. Өзіңіз таңдайсыз, бірақ міндетті түрде оны өтуіңіз керек. Соның бәрін өткен кезде бізге ана ЗАГС-қа қай жерге олар арыз жазды, автоматты түрде ана жерден оқу орталығынан хат түседі. Осындай кісілер өтті деп. Бағаңыз көрсек сіздің. Отбасы өмірге дайынсыз ба, дайын емессіз ба? Может, кішкене кешіктіру керек шығар. Может, былай эмоционалды шешім қабылдамау керек шығар. Осы бірімізге келмейтін шығарсыздар мысалы. Сондай сияқты профилактикалық шаралар көмек жұмыс істейді. Мен мұны Біріккен Ұлттар Ұйымында жұмыс істегенде байқадым. Ол жердің жақсы бір практикасы. Жаңадан қызметке келген әрбір адам онлайн міндетті түрде өту керек 8 курс бар. Міндетті түрде өту керек. Сіз егер белгілеген уақыттың ішінде оны өтпесеңіз, ары қарай жұмыс істей алмайсыз. И сол жердегі HR апта сайын сізді қадағалайды, өттің өтпедің. Соны онлайн өтесіз, видео материал бәрі дайын, артында тест бар, жауап береді. Сіздің жеке поштаңызға сертификат келеді, өтті деген балыңызбен бірге, тура сондай сертификат HR-ға кетеді. Мына қызметкеріңіз өтті деген. Сол арқылы ертең сіз мысалға жұмысқа байланысты бір қателік жасаған кезде, мен мынаны білген жоқпын, дей алмайсыз. Маған ешкім түсіндірген жоқ, ешкім үйреткен жоқ, оқып біл. Қалай? Сен курстан өттің. Тестті тапсырдың, сертификатты алдың, біліп тұр қателік жасаса, кешірім жоқ. И көп адамдар да ол қателіктер жасамайды, өйткені мысалға белгілі бір ережелердің не үшін екенін сол жерде түсіндірілген, маған айтын сол не үшін. Тура сол сияқты мысалы мемлекеттік деңгейде бүкіл жастарға үйленемдер, жас, кәрі, мысалы 40 жасына үйленетінің бар, екінші рет үйленетіндер бар деген сияқты, олардың барлығына отбасылық өмірде дайындық курстан өткізуді мен бір талап қояр едім. Тамаша, керемет ұсыныс. Енді Алла нәсіп етіп, отбасы министрі болып, енді осы қасырымызға тілектеспіз. Жалпы, сізді достарыңыз отбасы психолог ретінде қабылдай ма? Отбасы психолог ретінде қабылдайды. Бұрын қабылдамайды. Бірақ айтқан нәрселерімізді қабылдайды, және мен достарым арасында бала тәрбиесіне байланысты, ерлі зайыптыларға қарым-қатынасына байланысты бір әңгіме қозғалған кезде міндетті түрде пікірімді айтамын, ұстанымды айтамын, ойымды айтамын. Кейбір достар оған ренжиді, кейбір достар неге ақыл айта бересің, неге үйрете бересің, темекіге разымсың, неғыласың деп айтады да мысалы. Дос болып жүре берсейші деймін. Иә, сен дос болып жүре берсейші деген сияқты. Мен айтамын, біріншіден деймін, әңгіме менің саламдағы әңгіме. Егер сіз бизнес туралы нәрсе айтсаңыз, мен кәсіпкер емеспін, өзі үндемей отыра беремін, может солай бір шығар деп мысалы. Бірақ сен әйелді ұру керек, спокойно изменять ету керек, баланы көңіл бөлмей-ақ қойсаң болады, әйелдерге тек қана ақша керек, ана ақша тап деген сияқты, ажырасалам, басқасын ала салам деген сияқты, бұны ортада айтып жатсам, және осы зиянды ойларын, вирус сияқты тыңдағандардың ойына түсетін болса, мен ол жерде араласуым, бұл менің парызым. Маман ретінде парызым. Дұрыс. Бұл неге ұқсайды? Дәрігер мысалға, бір ауру адам көрген кезде, сол үшін ауру адам көрген кезде үндемей сұраған жоқ қой,
мен отыра берейін деп айтамайды ғой. Дәрігер сіз көмектесіп адам қиналып тұрады. Психологиялық тұрды, маған да адам ауыр екен көрсе, мен араласам деп. Бұл бірінші. Екіншісі деп, біз бәріміз доспыз. Әйелдеріміз араласады, біз араласамыз, біздің балаларымыз да араласады. Сенің балаң менің баламен бір мектепке барады. Сенің қызың менің қызыммен бір садикке барады. Менің балдарым айналасында психикасы сау балдар болуын қалаймын. Ол да неге байланысты? Ол сияғын байланысты. Сенің әйеліне байланысты. Екеуінің арасында қарым-қатынасқа байланысты. Сенің балаңа қарым-қатынасы менің балам мен сенің балаңның қарым-қатынасына әсер етеді. Егер сенің балаң тек қана орыс тілінде білетін болса, ертең сайтта бар, мен баламды ұрушы. Сол үшін менің мақсатым өз балама дұрыс орта дайындау. Жақсы. Жалпы Ержан Мырзабаев қандай әке? Жалпы Мырза қандай? Қай жағынан қандай? Жалпы енді өзіңізді қандай әке ретінде бағалайсыз? Балаларыңыздың көзімен, өзіңіздің көзіңізбен? Мен жұбайыңыздың көзімен. Жұбайымыз көзімен. Енді жұбайымнан сұрау керек пе? Прямо соны жасай жүрек пе? Қазір жасаймыз. Прямо егерде. Жақсы әке деп ойлаймын. Но мен өзімде әкем болуымды армандайтын. Жалпы мен біз мамамыз әкемізбен мен 3 жасында ажырастым. Сол үшін мен бұл әкемізге әке мейірімін, әке сүйіспеншілігін, әкесін көрмедім. Ағаштарымыз болды, ағаларымыз болды, туысқандарымыз болды, ұстаздарымыз болды. Әке орын толтыруға тырысқан, бірақ орны бөлек. Сол үшін мен кішкентай кезімнен бастап жас кезімде пысық армандайтын. Менің балдарымда толыққанды әке болады. Мен балдарыма максимально не қыламын? Әкелік парызды орындауға тырысамын. Мен балдарыма ешқашан жоқ демеймін. Мен балдарыма ешқашан шек қоймаймын. Мен балдарымның еркін өсуін қалаймын. Мысалға, мен балдарымды ешқашан ұрыспаймын. Мен балдарымды ешқашан қол көтермеймін. Сондай әкемін. Білмеймін, бұндай әкелер қалай, жақсы ма, жаман ба? Жақсы жаман деп айтамын. Сіз нәрселерді айтуға тырысам. Мен баламды всегда тыңдаймын. 6.5 жаста қызым бар, 5 жасар ұлым бар, бірден асқан тағы бір кішкентай ұлымыз бар, 3 баланың әкесімін. Мен балдарымды всегда тыңдаймын, уақыт бөлемін. Асығыс бара жатсам да, жұмыста кешігіп бара жатсам да, мен мысалға балдарымды ешқашан бала бақшада жылатып қалдырмағам. Кейбіріміз біз барамыз мысалы. Жаңа Астана көшіп бардық, Алматы садикке бардық, алғашқы барған кезде бала қиналады, кейбір кезде үйтеді бүйтеді. Мен әрдайым жұмыста кешіксем де, жерге барған айтсам да, үлгерем айтсам да, баланың көңілін қалдырып тастап кетпегенім. Қасында отырамын, жұбатамын, сөйлесем, адаптациясын күтемін, кейбір кезде 10 минут, 15 минут, 20 минут, жарты сағатқа дейін созылуы мүмкін бұл мәселе. Содан кейін барып, болды ма, балам дайынсың ба, енді барасың ба деймін, қызым болды ма, енді бара ғой деймін ба, бара ғой, мен сені жақсы көремін, қалсаң 2 сағаттан кейін тағы келемін, түсте алып кетейін ба деген сияқты еркін қалуын қалаймын. Керемет. Сол жағынан көмектесуге тырысамын. Да, кейін мен бұны анда енді жұмысқа да әрдайым кеше бермейсің ғой, сөйтіп ескеріп құрсын жұмыстан қалмайық деп бұндай расчетпен мысалға мен 15-20 ертерек. Егер сондай жағдай болып қалса, мен уақытым болсын. Болмаса жұмысқа 20 минут ерте барған үшін ешкім сені өлтірмейді. Кешігіп келдің десем болады. Жақсы, тамаша. Жұбайыңызды жиі еркелетесіз бе? Жұбайымызды еркелетеміз. Қалай еркелетесіз? Жұбайымызды еркелетеміз, жылы сөз айтамыз, жасаған істерін мақтаймыз. Оның жар ретінде, ана ретінде жақсы қасиеттерін тілге тиек етеміз. Жолдасымды көбінесе балдарымның алдында көп мақтауға тырысамын. Балдарыма жолдасымды қаншалықты жақсы көретінімді білдіруге, сезіндіруге тырысамын. Балдарым білсін, көрсін. Одан кейін түсінісе алмай қалсақ, ұрысып қалсақ, ренжіп қалсақ, міндетті түрде бір мәмілеге келеміз. Одан кейін бірге балдарымның алдында шығып айтамыз. Түсініспеушілігіміз бітті. Қазір бәрі жақсы, сіздерде ешқандай не жоқ. Балдарда өткен ол стресс туындатады. Мысалы, ата-аналар ұрысып қалған кезде түсінбей қалады да, не үшін екенін. Біз түсіндіреміз бәрін, келістіреміз. Бір күн мынандай қызық жағдай болған. Қызымызбен отырмыз, дастархан басында шай ішіп жатырмыз, сөйтіп. Қызым сұрады, сіздер қалай үйлендіңіздер дейді. Мен әзілдеп айтатынмын, сол маманың артынан жүгіріп қоймағаннан кейін ала салдым деймін да. Аха-ха деп күлді, мен де күлдім, бәрі күлді, күлкілі болды. Кейін қызымыз тұрды, кетіп қалды, біз жалғыз қалдық. Жолдасым айтады, қыздарыңды олай айтпасаң жақсы болады дейді. Неге деймін? Енді сен қара дейді, қызға мынандай ұсынықты беріп жатсың дейді. Значит, тұрмысқа шығу үшін қыз жігіттің артынан жүгіру керек дейді. Енді өскен кезде әрбір жігіттің артынан жүгіріп жүре ме дейді. Дұрыс айтасың дедім.
қанша психолог болсақ та білмейтін жерлеріміз де болып тұрады екен. Даналық деген осы шығар. Дұрыс айтасың, мен дұрыс болған жерлерім, қателескен жерлерім өте оңай мойындаймын, қабылдаймын, жарайды дедім. Сөйтіп басқа бір сәтін тауып, жоқ қызым негізі олай емес, мен әзілдеп айттым, негізі маман осындай осындай керемет, білімді, ақылды, әдемі, біз оның артынан қанша жүгірдік, қанша көндірдік, ол көнбейміз, шон не қылдық деп келтірдік. Және іс әрекеттермен, сөздермен соны көрсетуге тырыстым. Сол арқылы қызымызда дұрыс установка пайда болсын. Яғни отбасы қалай құрылатынан байланысты. Алғаш кездерде көп сұрайтын. Жеттім ба, бардым ба, қайдасың, неге звондамайсың деген сияқты. Мен кішкене оған мазасызданатын, неге сұрай береді, неге іздей береді, өзім білемін қайда жүрсем де ойнап жүрген жоқпын ғой, жұмыстармен жүрмін ғой деген сияқты. Тимоле ол кезде мектепте жұмыс істейтінбіз. Одан кейін түсінісе алмаған жерлерде мен отырып сөйлескенді ұнатамын. Айтшы да, не үшін мысалы маңызды? Сөйтіп, мен сен болмаған кезде, мен сен уайымдаймын дейді. Мен өте андай уайымдағыш, әйел кісі жақ уайымдағыш болады. Уайымдаған жұмыс істейсің ба? Жақсы дейді. И сен қарт хабарласқан кезде уайымдағанда мен тамақ жей алмай қаламын. Уайымдағаннан мен ұйықтай алмаймын мысалы. Сен мені тамағымнан, ұйқымнан алып жатсың дейді. Тамаша. И осы сөз маған қатты есімде қалды. Мен есеп беру, отчет беру емес. Сол кісі мен уайымдап ұйқысыз қалмасын, тамақсыз қалмасын, көңіл қалмасын, бәрі жақсы екенін білсін дедім. Сөйтіп барған жерде хабарласып тұрамын. Осы бір еркелетуге, көңіл бөлуге жатады деп ойлаймын. Жақсы, тамаша. Ержан мырза, бүгін бізге сұхбат бергеніңізге сізге көп-көп рахмет. Сізге рахмет шақырғаныңызға. Біздің осы айдарымыздың әрі дәстүрі, әрі қорытындысы ретінде қазақтың ер жігіттеріне, жалпы ер жігіттерге арнап қандай үндеу жолдар едіңіз? Ер жігіттерге ма? Көбінесе әйелдер көреді ғой. Жеткізеді олар. Егер өздеріне ұнаса күйеулеріне көрсетеді. Мына жерге, мына жерге асық айтып жатыр. Соңын көр деп көрсетеді арнайы. Ер жігіттерге айтарым, құрметті ер азаматтар, балаңызды жақсы көрсеңіз, әйеліңізді жақсы көріңіз. Өйткені жақсы әке болудың жолы жақсы ер, яғни күйеу болудан өтеді. Жалпы ер азаматтың екі бағыты бар отбасында, екі рөлі бар. Бірінші рөлі ол күйеу, екінші рөлі әке. Сіз ешқандай ер азамат күйеу болмай әке болған жоқ. Бәріміз бірінші күйеу болдық, одан кейін әке болдық. Сондықтан алғашқы роліңізді дұрыс орындасаңыз, екінші роліңіз өзінен өзі дұрыс жалғаса береді. Қазақтың да қате сөзінен бас тартуымыз керек. Келін дұшпан, жат жерден келген, бөтен адам ретінде көрмеу керек. Оны алып, некесін қиғаннан кейін екі дүниеде бақытты болу, екі дүниеде бірге болу, екі дүниелік бір серіктес ретінде қарап, бір-бірімізге көбірек сенім танытсаңыздар, онда шешілмейтін мәселе, асылмайтын асу жоқ деп айтамын. Рахмет. Құрметті оқырмандар, құрметті көрермендерім, міне бүгін біз Оятай Қайдардың тағы да бір сынының соңына келдік. Егер Астана қаласында болсаңыз және Ержан мырзаның жеке кеңестерін алғыңыз келсе, төменде сілтемеде, сипаттамада біз арнайы номерін қалдырамыз. Хабарласып, ол кісінің Instagram парақшасына жазылып, ол кісіден барынша осындай құнды ақпараттарды күнделікті алып отыруды сізге ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Егер біздің осы айдарымыз сізге ұнап жатса, төменге комментарияға өзіңіздің қысқаша ойыңызды білдіре кетіңіз. Рахмет. Рахмет.